Ауыл партиясының саяси кеңесінде ұсынылған жеті бастаманың ішінде цифрлық платформаны құру бағыты сапалы кадрлық резерв қалыптастырады. Оған тіркелген әрбір қазақстандық еңбегі мен әлеуетін көрсетіп, алдағы сайлау науқанында партиялық резервке өздерін кандидат ретінде ұсына алады. Сондай-ақ партия жұмысының тиімділігін көрсететін ауыл рейтингі платформасы екі айдан кейін тестілік режимде іске қосылады. Партия мүшелерінің арасында 300 мыңның арасында партиядан қол үзіп кеткен, партияның жұмысына араласпайтын, болмасам жасы келіп ауырып жатқан, болмасам өмірден озып кеткен азаматтар да болуы мүмкін. Мен солардың барлығын біз қазір толық талдап, бастауыш партия ұйымдарының деңгейінде барлығын анализ жасай отырып, соны біз партиямыздың ішкі құрамын тазалау мәселесіне енгізді. Ол соған байланысты партияның саны азаюы да мүмкін.